Уәзірдің әңгімесі. Әңгімешілерден есіткенім бар, тақсыр, депті уәзір. Бір патшаның баласы ер жетіп, бірінші рет ат мініп, аңға шығыпты. Патша бірінші рет аңға шыққан баласына сенімді кісіні қосып жіберуді лайық көріп, ертіп бару үшін уәзірін қосқа жіберіпті. Аңға жаңа шыққан шахзада жер жағдайын білмейтін еді. Бұлардың келген жері аң аулайтындар жақын бармайтын, жын жайлаған сахара болатын. Сенімді деген уәзір соған жақын әкеліп, бір қашқан киікті көрсетіп, ана киікті қуып ұста, депті балаға. Ондағы ойы, баланы диюлар ұстап алып, өлтіріп жіберсе, жалғыз бала құрған соң, әкесі өлген соң орнына патша болып өзі қалмақ еді. Бала киікті қуа-қуа құба шөлге шығып, шөлден өлетін хәлге келіпті. Әбден қалжырап, аттан құлағалы келе жатқанда, жапан түзде отырған бір қызға кез келіпті. «Неғып отырған қыз едің?» деген шахзада. «Мен үнді патшасының қыз едім. Аң қуып шаршап, ат үстінде талықсып келе жатып, осы жерде атымнан жығылып қалдым. Атым қашып елге кетті. Өлуге таянғанда Құдай жарылқап сен кезіктің. Енді мені атыңа мінгізіп ала кет» деген қыз. Шахзада қабілетті қыздың сөзін жерге тастай алмай, мінгестіріп алып, бір сахараға шығып кеткен. Бір жерлерге келгенде, «Енді мені түсіріңіз», депті қыз. Аттан түсіпті де, бір жалмауыз кемпір бола қалыпты. Оның үңгірде отырған бірнеше балалары да бар екен. Түскен жері өзінің үңгірі болса керек. «Кел, балаларым, сендерге тамақ қылу үшін бір семіз адам әкелдім. Рахаттанып сойып жеңдер. Әзірге қолға түскені осы болды», деген. Бала оны көріп, ешбір қылар айласы жоқ, өлімге басын байлап аттан түскен. Түспесіне болмай, балалар шалғайынан алып, жабыса бастапты. Жалмауыз кемпір балаға: «Сен малы көп патшаның баласы емессің бе? Көп қылып әкеңнің малын беріп, өлімнен неге құтылмайсың?» деген. «Мені қамап тұрған жалмауыз болса, оған мал керек емес, жан керек болса, жан алатын жаудан мал беріп кісі құтыла ма?» деген. «Олай болса, Құдайыңа сыйын», деген дию. Сонда баланың есіне бір аят түсіп: «Яман яхбибил мустразатғал, алсыраби ғана әнда ғали матсара қадир» деген дуа оқыпты. Диюлар осыны естіп, үрейлері ұшып тұра қашыпты. Бала құтылып үйіне келсе, уәзір түрлі өтірік айтып, баланы өлді деп келген екен. Бала бастан өткен барлық оқиғаны айтып, уәзірді өлтірткізіпті. «Сіз де сол сияқты патшалығыңызға қиянат істегелі жүрген біреуді аяп, өміріңізге қатер туғызып алмаңыз. Ауруыңызды оңай жаза білген кісі сізді оңай өлтіре де біледі», деп уәзір сөзін бітірді. Бұл патшаға ой түсірді. Егер ол ғалым қас бола қалған күнде мені оңай өлтіретіні де рас-ау. Уәзір мынадай кеңес беріп тұрғанда өлтіріп, берген алтынымды да шығындатпай қайтарып алайын, деді ішінен. «Ал, уәзірім, оның жау екеніне көзің анық жетсе, қандай шара қолданбақсың?» деді патша. Уәзірдің жүзі жайраңдап: «Өлтіру керек», деді. Патша келісті. Патша тездетіп Руянды алдына шақыртты. Ғалым келіп, патшаның ізет құрметін орындап, қол қусырып тұрды да патшаға мынаны айтты: «Жаһан шахы Юнанға әр кезде Құдай жар болғай. Көңілге алған талабың, кемтігі жоқ бар болғай. Тасқа шапсаң қылышың, қырқып түссін, қайтпасын. Нен ойласаң соған жет, жан тізгінін тартпасын», деп дұға қылды. Бұл жақсы сөздер патшаның тастай қатып, бекініп алған жүрегін жібіте алмады. Ызғарлы жүзбен: «Сені неге шақырғанымды сездің бе?» деді. «Жоқ, тақсыр, мен сені өлтіргелі шақырдым». «Күнәм не, тақсыр? Сен сиқыршы екенсің. Ептеп маған жақын болып алып, өлтіргелі жүр екенсің. Сол үшін алдын ала мен сені өлтіріп, көңілімді жай таптырамын». Жендетін шақырды да өлтір деп бұйрық та берді. «Тақсыр, өмірімнің ішінде ешкімге өлім тілеп көргенім жоқ. Өмір тілеумен келдім.
Сізге мен қас емеспін, доспын. Жасы жетпеген балаларым бар. Олардың көз жасына рақым етіп, мені өлтіре көрмеңіз, деді ғалым. Жоқ, енді өмірден күдер үзе бер. Сені тірі қойсам, маған өмір жоқ екеніне әбден көзім жетті. Оңай кеселдің емін тапқан, саған өлтіріп тастауда қиын болмайды, деді патша. Жақсылықтың жазасы жаманшылық бола ма, тақсыр, деді ғалым. Енді артық сөздің керегі де жоқ. Саған өлім жазасын бұйырдым. Налыған түспенен ғалым мынаны айтты. Өмір бердім кісіге, өлім берді ол маған. Ғалым үшін қара түн, бола қалған бұл заман. Ойламаған ғапылмын, қылыш кесті мойынды, үретін ит байлаулы, қасқыр баққан қойымды, деген. Бұдан кейін жендет қылышын суырып, шабуға ыңғайланды. Ғалым ең ақырғы рет патшаға мұңын айтып, тағы жылады. Құдай қойған саясын, жалпақ елдің басына. Нахақ қаным төкпеңіз, ая мені падиша. Тақсыр, міне менің бұл өлімім. Жайын мен балықшының оқиғасы сияқты болды. Мен ақ едім, ақта болсам өлім жазасына лайықты болдым, деді. Патша, ол қандай әңгімет, деп тыңдағысы келді. Бірақ ғалым әңгімесін айтқысы келмей. Тақсыр, мен қалай айтайын? Басында тұрған қылыш мынау. Сіз менің өлімімді кәріптігім үшін кешіріңіз. Ол үшін сізге Алда тағала ұзын өмір берер. Ғалым бұлай зарлап тұрғанына жүрегі жібіген бір сардар тұрып, құрметті патшам, бұл ғалымның өлімін кешіріңіз, деп аяғын құшып, патшадан тілек етті. Оған патша, бұл бір елдің құпия жіберген жансызы сияқты көрінеді. Осы уақытқа шейін өзін сездірмей, емші атын бүркеніп, жақын болып алып, мені өлтіргелі жүріпті. Анығына көзім жеткен соң, мұны өлтірмей болмайды. Мұны өлтірме деп, ешқайсың менен тілек етпеңдер. Бәрібір мен оны бермеймін, деп қысқа ғана қайырды. Ғалым анық өлетініне көзі жеткен соң, бір амал тауып аман қалуға кірісті де, тақсыр, мені өлтіруге анық бел байладыңыз. Бірақ мен қас кісі емеспін. Ол достығымды өлетін сағатта да көрсетіп кетейін. Сіз патша болған соң, әміріңіз уажып, ек етуге болмайды. Сондықтан мен де өлімге разы болдым. Өлтіріңіз. Бірақ менің жатқан үйімде бір қасиетті кітабым бар еді. Оның кереметі сол, менің басымды кескен соң, сол жағынан ашып, 3 парағын аударса, менің басым сөйлейді. Барлық тәуіпшіліктің жолын айтады. Қандай кесел болса да емін айтады. Сол сияқты қасиетті кітап далада қалғанша сізде қалсын. Оны әкеліп беру үшін маған жендетіңізді ертіп, жатқан үйіме жіберіңіз. Сонымен бірге барып, алып келейін. Соның артынан өлтіре беріңіз, деді. Патшаға бұл сөз өте тамаша көрініп, өлі басты сөйлететін кітапқа құмарланды. Жендетті ертіп, үйіне жіберген. Ғалым үйіне барып, бір кітапты ала салып қайта келіпті. Тақсыр, менің кітабым мынау еді. Алыңызда, басымды кескен соң, қаны тыйыла берген кезде бетін ашып, тілеген сөзіңізді сұрай беріңіз. Бірақ мен өлмей бетін ашпаңыз. Көп жыл еңбек етіп, жазып, жаңада ғана бітіріп едім. Игілікті жұмысқа енді жаратам деп жүргенде, сіз салған өлім тұзағына іліндім. Тіпті бетін ашып, оқуға да уақытым болмады. Енді сол кітаптың ашылғанын көрмей-ақ өліп кетейін. Мені өлтіру жағын тездетіңіз, деп қолына берді. Патша бұл асықтырудың сыры болмас бекен деп, өлмей тұрғанда кітапты бір қарап шығуды дұрыс көріп, кітапты қолына алды да, уәзірге беріп, 3-4 қағазын аштырып қаратты. Ол біріне бірі жабысып жатқан қағазды жөндеп аша алмады. Оған патшаның ашуы келіп, қолынан кітапты жұлып алып, сол жағынан бірнеше бетін аударды. Қағаздары біріне бірі жабысып қалған кітапты тілімен қолын жалап аудара берді. Ашқан жерінде ешбір жазуы жоқ. Ғалымға қарап, бұл кітаптың жазуы қайда, деп сұрады. Аша түсіңіз тақсыр, жазуы әлі ар жағына таман, деді ғалым. Ол кітаптың барлық қағазына ғалым у сүртіп алып келген еді. Кітапты жартылай ашқан кезде патша аузынан ақ көбігі ақты да сылқ етіп құлады.
Сеспей қатып жаны да шықты. Аздап жалаған уәзірде құса бастады. Орда кісілері у-шу болды. Оны көріп ғалым: «Патша болсаң, бөл көңіл жазықсыздың зарына. Жазықсыздан зар шықса, ол ұстайды жалынға. Ол зар шыққан ұлы күш тауға басын егізер. Бас имесең, ол бір өрт күл әлемді күйдірер», деп есіктен шықты да жүре берді. Оған кедергі болғандай бос кісі де болмады. «Дию, сен тап сол сияқты болдың. Сені судан шығарған мені өліммен сыйлағың келді. Ғалымға қас болмаса, патша өлмес еді. Сен маған қастық қылмасаң, қайта құмыраңа қамалмас едің», деген шал. Әңгіме осы араға жетіп, таң атып, Шахаризада әңгімені тоқтатты.